саламатсыздар ма? Пән кристалдық жүйелердің люминесценциясы. Бүгінгі 13-ші дәрістің тақырыбына тоқталайық. Калий, хлор, стронций және калий, хлор, литий материалдарындағы дипольды вакансиялық кешендер. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталайық. Бірінші қарастыратын сұрағымыз: калий, хлор, стронций кристалының температуралық деполяризация тоқтары. Және де екінші сұрағымыз қарастыратын: калий, хлор, литий кристалының температуралық деполяризация тоқтары. Калий, хлор, стронций кристалында тордың электр бейтараптылығын сақтау мақсатында бағыттылықтың бұзылу температурасы 227 кельвин болатын дипольды кешен пайда болатыны белгілі. Стронциймен негізделген 227 кельвин температуралық деполяризация топтарын түсіндіруге олардың максимумдарының тұрақтылығы және калий, хлор, стронций кристалында стронций концентрациясының өсуімен тоқ мәнінің өсуі әсер етті. Енді мына жерде сурет туралы қазір айтылады. Бұл не сіздерге мына сайтта көрсетіліп тұр. Бұл суретте калий, хлор, стронций кристалының тұрақты электр өрісінде, яғни 220 вольт, 500 кельвин мен 800 кельвинге дейін салқындатылғаннан кейінгі 0,19-10-3 дәрежесі моль процент, 0,13-10-2 дәрежесі моль процент, және де 0,19-10-2 дәрежесі моль процент концентрациялы температуралық деполяризация тоқтары көрсетілген. Енді суретте калий, хлор, стронций кристалының температуралық деполяризация тоқтарының өлшеу нәтижелері көрсетілген. Әрбір өлшеудің алдында калий, хлор, стронций кристалы алдын ала 500 кельвинге дейін қыздырылды. Және дәл осы температурада 15-20 минут бойы дипольды ақауларды бағыттау мақсатында тұрақты кернеу берілді. Осыдан кейін электр өрісінің әсерін алмай, калий, хлор, стронций кристалы сұйық азот температурасына дейін салқындатылды. Бұл температураға жеткеннен кейін кристалдан осыған дейін берілген кернеу алынып тасталды. Бұл процедура ауыстырғышты А жағдайынан Б жағдайына алмастыру арқылы жүргізілді. Басқаша сөзбен айтқанда, кристалл сыртқы тұрақты кернеу көзінен ажыратылады да 0,18 бен 1 кельвин минут сәйкес тұрақты жылдамдықпен қыздырылады. Егер сыртқы тұрақты кернеудің әсерінен бағдарланған кристалдағы бекітілген диполь ақаулары бар болса, онда олардың қайта бағдарлануына сәйкес келетін температуралардан температуралық деполяризация тоқтарын тіркеу керек. Температуралық деполяризация тоқтарын өлшеу нәтижелері бір-бірінен шамамен 3 есе айырмашылық жасайтын әртүрлі стронций концентрациясы бар калий, хлор, стронций кристалл үшін суретте көрсетілген. Суретте көрсетілгендей, таза, зоналық тазартылған, яғни калий, хлор кристалына қарағанда, калий, хлор, стронций кристалында 230 кельвин және 310 кельвинге температуралық деполяризация тоқтарының ең болмағанда екі жолағы тіркелген. Калий, хлор, стронций кристалында стронций концентрациясы өткен сайын температуралық деполяризация тоқтарының мәні де сәйкесінше өседі. Алайда 230 кельвин температуралық деполяризация тоқтарының максимумы 3 есе артады. Бірақ максимумы сақталады.
ал 310 Кельвин температуралық деполяризация тогының максимумы стронцийдің бастапқы концентрациясымен салыстырғанда шамамен 6 есе жоғарылайды. Бірақ максимумның 310 кельвиннен 325 кельвинге дейін ығысуы орын алады. Сонымен қатар 385 пен 390 кельвин аралығында температуралық деполяризация тоқтарының жоғары температуралы максимумы байқалады. Стронций концентрациясының 400 кельвин жоғары температурада артуы арқылы температуралық деполяризация тоқтарында жоғары температуралы фон айқын көрінеді. Бұл құбылыс ұзақ уақыт бойы кристалға электр өрісімен әсер ету салдарынан кеңістіктік зарядтың пайда болуымен байланысты болуы мүмкін. Осылайша, калий-хлор стронций кристалында анықталған температуралық деполяризация тоқтары стронциймен корреляцияға ұшырайды. Сондықтан, бұл тоқтарды диполдық ақаулармен байланыстыру дұрыс. Таза калий-хлор және калий-бром кристалдарындағы төмен температуралық деполяризация тоқтарының максимумдары 300-400 келген температура аралығында дипольдық ақаулармен байланысты екендігін көрсететін нәтижелермен сәйкес келеді. Жасалған тәжірибелердің нәтижелері 230 келген және де 310 мен 325 келген аралығы, сонымен қатар 385 пен 390 келген кезінде калий-хлор стронций кристалындағы температуралық деполяризация тоқтарының максимумдары компоненттердің ара қашықтығына тәуелді стронцийдің түрлі конфигурациядағы дипольді кешендермен байланысты екендігін көрсетеді. Таза, яғни зоналық тазартылған калий-хлор кристалына қарағанда, калий-хлор стронций кристалындағы стронций концентрациясының жоғарылауымен 230 кельвин температурада температуралық деполяризация тоқтары максимумдарының тұрақтылығы. Калий-хлор стронций кристалындағы 310 мен 325 кельвин аралығындағы температуралық деполяризация тоқтарының басым максимумы аз корреляцияланатын жұптармен байланысты. Ал 380 мен 85 пен 390 аралығындағы кельвин кезіндегі максимумдар кристалды 500 кельвинге дейін тұрақты электр өрісінде қыздыру арқылы пайда болатын диполь агрегаттарымен түсіндіріледі. Пластикалық деформацияланған калий-хлор кристалындағы температуралық деполяризация тоқтарын 205 кельвин калий-хлор стронций кристалында байқалған эффектпен ұқсастырып, диваканцияларының қайта бағытталуымен түсіндіруге болады. Яғни, диваканцияларының және стронциймен салыстырғандағы максимал бағыттылықтың бұзылу температурасының төмен температура аумағына ығысуы олардың өлшемдерінің әр түрлігіне байланысты болуы мүмкін. Яғни, мына жерде бізде диваканцияларының радиусы стронций диполінің радиусынан аз болады. 205 кельвин пластикалық деформацияланған калий-хлор кристалының температуралық деполяризация тоқтары максимумдарының белсендіру энергиясы 0,135 пен 0,105 плюс-минус аралығында электрон вольт аралығындағы бағаланады. Ал 230 келгенде калий-хлор стронций кристалының температуралық деполяризация тоқтары
шыңының белсендіру энергиясы 0,42 мен 0,05 аралығында электрон блокқа сәйкес келеді. Енді диваканциялармен түсіндірілетін температуралық деполяризация тоқтарының максимумы стронций дипольдық кешенінің температуралық деполяризация тоқтары максимумдарының төмен температуралы аумағында жату керек. Себебі диваканцияларының радиусы стронций диполінің радиусынан аз. Осындай дипольдік кешен калий-хлор-литий секілді жеңіл гомол катиондарымен белсендірілген кристалдарда алмауы мүмкін. Калий-хлор-литий кристалындағы литий кристалдық тордың катионды түйінде орталық емес орындалады, бірақ катионның өлшемдеріндегі айтарлықтай айырмашылыққа байланысты. Литий калийден екі есе кіші, бағыты бойынша түйінаралық аймаққа ауысады. Есептеулер көрсеткендей, калий-хлор-литий кристалында терезе радиусынан және тетраэдрлық бостықтың радиусынан аз болғандықтан литий ионы түйінаралыққа оңай ене алады. Осылайша калий-хлор-литий торындағы литий ионы өзінің вакансиясымен қоса литий вакансиясы түрінде жазуға болатын дипольдық кешенді құралатындығы туралы тәжірибелік мәліметтер бар. Дегенмен әлі күнге дейін калий-хлор-литий кристалында тәжірибелер көмегімен құрамына түйінаралық литий мен катионды вакансия кіретін литий дипольдік ақаулар тіркелген емес. Сондықтан тәжірибелік жағынан нәтижесінде калий-хлор-литий кристалында жартылай босатылған катионды түйін қалыптасатын катионды түйіннен түйінаралық орынға жартылай ығысқан литийден тұратын дипольді кешеннің бар екендігін анықтау өте маңызды. Мына суретте, слайдтағы суретке назар аударып қарайтын болсаңыз, бұл жерде концентрациясы 9 көбейтілген оның минус 3 дәрежесі моль процент және 0,3 көбейтілген оның минус 2 дәрежесі моль процент. Калий-хлор-литий кристалының температуралық деполяризация тоқтары көрсетілген. Үздіксіз электр өз әсерінде, яғни 500 кельвиннен 880 кельвинге дейін салқындатудан кейінгі. Енді мына жерде калий-хлор-литий кристалында температуралық деполяризация тоқтарын өлшеу бойынша тәжірибелік мәліметтердің нәтижелері мына суретте көрсетілген. Енді бұл суреттен максимумдері 180, және де 270 пен 280 кельвин аралығында болатын екі максимумдерді байқауға болады. Калий-хлор-литий кристалындағы температуралық деполяризация шыңдары калий-хлор-стронций кристалымен салыстырмалы төмен температурада, мысалы 350 кельвин аумағында кристалл поляризациясы кезінде пайда болатын айта кеткен жөн. 500 кельвин температурада калий-хлор-литий кристалының поляризациясы және 100 кельвин температураға дейін баяу салқындату кезінде температуралық деполяризация анықталған жолақтарынан басқа жоғары температуралы өлшеу аймағы диффузиялық иондық ток көрінісінің басталуына байланысты басымдыққа ие болады. Калий-хлор-литий кристалындағы литий концентрациясының ұлғаюымен 180 кельвин және 280 кельвин кезінде температуралық деполяризация максимумдарының мәндері өседі. Ол не бірмен және екінші қисықтар арқылы құруға болады. Бұл байқалған температуралық деполяризация максимумдары
литийдің бар болуымен жүзеге асырылатындығын көрсетеді. Калий хлор литий кристалындағы температуралық деполяризация максимумдарының сипатына қатысты, катиондық тор түйіннен түйінаралық орынға бөліп деп ығысқан литийден тұратын дипольдік кешеннің гипотезасын қабылдай аламыз. Кристалды салқындату кезінде калий хлор литий кристалындағы табылған температуралық деполяризация кристалға қойылған тұрақты электр кернеуінің болуына тәуелділігі бірнеше мәрте эксперименттік түрде көрсетілді, тексерілді. Егер қызған калий хлор литий кристалын 500 Кельвин температурадан азот температурасына дейін салқындату тұрақты электр өрісін қолданусыз жүзеге асса, онда температуралық деполяризация байқалмайды. Бұл тәжірибе көрсеткендей, 180 Кельвин және 280 Кельвин кезіндегі максимумдар дипольдік сипатқа ие. 180 Кельвин кезінде температуралық деполяризация токтарының төмен температуралы сипаты литий дипольдік ақаудың өлшеміне байланысты. Так, мына суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұл жерде концентрациясы 9 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі моль процент және 0,13 10-ның минус 2 дәрежесі моль процент калий хлор кристалының температуралық деполяризация токтары көрсетілген. Үздіксіз электр өріс әсерінде 500 кельвиннен 800 кельвин деген салқындатудан кейінгі. Дипольдік кешеннің өлшемі үлкен болған сайын температуралық люминесценция деполяризация тогы мен белсендіру энергиясының температуралық максимумы жоғары болады. Осылайша калий хлор литий кристалында 180 кельвин температурада анықталған температуралық люминесценция деполяризация токтарының максимумдары катионды Френкель ақауларының диполіне ал 280 кельвин температурадағы температуралық люминесценция деполяризация тогы катионды ақаулардың агрегаттық түзулеріне, яғни литий дипольдік кешенге осыған сәйкес келеді деп түйіндеген жөн. Негізінде температуралық люминесценция деполяризация тогы екінші максимумның температурасынан жоғары. Бұл жердегі температурамыз 300 кельвиннен жоғары. Жоғары температуралы фонның пайда болуы катионды ақаулардың жылжымалы сипатына байланысты болуы мүмкін. Өйткені калий хлор торындағы литий ионы радиусының терезенің радиусымен тетраэдрлік қуыстан кіші болуынан түйінаралық орынға еркін өтіп кетеді. Сондықтан жоғары температуралы аймақта калий хлор литий кристалының температуралық люминесценция деполяризация тогының жоғалуымен дәлелденетін түйінаралық литийлер мен катиондық вакансиялардан тұратын бұлт құрылуы мүмкін. Так, мына слайдтағы суретке назар аударып қарайтын болсақ, бұнда калий хлор литий, пластикалық деформацияланған калий хлор, калий хлор стронций және калий хлор натрий кристалдарының тұрақты электр өрісінде 500 кельвин мен 90 кельвинге дейін салқындатудан кейінгі температуралық деполяризация тоқтары. Литий дипольдік кешенінің литий дипольдік кешенінің температуралық люминесценция деполяризация тогын эксперименталды анықтау калий хлор литий кристалындағы HA литий центрінің құрылымы туралы электронды парамагнитті резонанс деректерінде, сондай ақ катиондық түйіндегі центрден тыс жатқан литийдің орналасуына нұсқау жасайды.
Дипольдік кешендердің жалпы заңдылықтарын анықтау үшін калийхлор, яғни бұл жерде пластикалық деформацияланған калийхлор-литий, калийхлор-натрий және калийхлор-стронций кристалдарының температуралық деполяризация тоқтарын тіркеу кезінде алынған эксперименттік нәтижелер суретте және кестеде жинақталған. Кестеге назар аударып қарайтын болсақ, бұл жерде пластикалық деформацияланған калий хлор литий, және калий хлор стронций кристалдарының температуралық деполяризациясының төмен температуралық тоқтарының негізгі параметрлері келтірілген. Так, жаңа айтып өткен міне кристалдар көрсетілген. Дипольдік кешендердің құрылысы да көрсетілген және де бағытсыздану температурасының максимумында әр кристалл үшін мына кестеден қарап алуларыңызға болады. Калий хлор натрий кристалында калий хлор литий кристалына ұқсас натрий диполь кешендерін іздеу оң нәтиже бермегенін айта кетейік. Калий хлор литий кристалына ұқсас ықтимал диполь кешенін табу үшін біз калий хлор натрий кристалының температуралық люминесценция деполяризация тоғының зерттеуін жасадық. Температуралық деполяризация тоқтарын тіркеуге арналған эксперименттер кезінде дәл калий хлор натрий кристалына ұқсас болды. Эксперименттер бірнеше рет қайталанды, бірақ құралдардың максималды сезімталдығына қарамастан калий хлор натрий кристалының температуралық деполяризация шыңдарының іздері құрамына натрий түйінарал натрий кіретін болды. Кіретін диполь кешеніне сәйкес ұсынылған температура диапазонында анықталмады. Осылайша суретте калий хлор литий, пластикалық деформацияланған калий хлор стронций және де калий хлор және калий хлор стронций және калий хлор натрий кристалдарының төмен температуралы деполяризация тоқтары тіркелген нәтижелері көрсетілген. Осылайша калий хлор литий, калий хлор және калий хлор стронций кристалдарының температуралық деполяризация тоқтарын тіркеу бойынша эксперимент нәтижелерінен 180 Кельвин температура кезінде литий диполінің орнын ауыстыру, 205 Кельвин және 230 Кельвин кезінде стронцийдің деваканса максималды температуралары анықталды. Сілтілі галоидты материалдардағы дипольді кешендердің қайта бағдарлануынан туындаған температуралық деполяризацияның төмен температуралық топтарын тіркеу кезінде келесі заңдылықтарды орнатуға мүмкіндік береді. Бірінші калий хлор кристалында калий хлор литий және калий хлор стронцийда әртүрлі дипольдік кешендер және олардың максималды қайта бағытталу температуралары температуралық деполяризацияның температуралы тоқтарын тіркеу әдісімен анықталды. Екіншіден, калий хлор кристалында 205 Кельвин температурада максималды бағыттылықтың бұзылу температурасы бар. Деваканциялардың пластикалық деформациясын жасау құрылысы тіркелген. Үшіншіден, калий хлор литий кристалында температуралық деполяризация тоқтарын өлшеу арқылы 180 Кельвинге максималды бағыттылықтың бұзылуына тән температурасы бар литий диполярлы кешендердің температуралық деполяризация температурасының төмен температуралық тоқтары анықталды. Төртіншіден, калий хлор стронций кристалында температуралық деполяризация тоқтарын өлшеу кезінде 230 Кельвин температурада бағыттылықтың бұзылуының максималды температурасы бар стронций дипольдік кешендер анықталды. Сонымен бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталайық. Бірінші сұрағымыз, неліктен ұқсас дипольдік комплекстер әртүрлі бағыттылық бұзылу температурасын береді? Екіншіден,
калихлор стронций кристаллын қандай температураға дейін салқындатылады? Үшінші сұрағымыз, калихлор, калибром және калийод кристалдарының жұтылу спектрлерінен эксептонның жұтылу максимум спектрінің энергиясы аз бөлігіне қарай ығысатындай заңдылық байқалады. Ол немен байланысты? Төртінші, температуралық деполяризация тоқтарында жоғары температуралы фон қандай жағдайда пайда болады? Бесінші сұрақ, температуралық деполяризация тоқтарын тіркеу үшін қандай эксперимент жасалған? Және де бүгінгі дәрісіміз бойынша пайдаланылған мына жерде әдебиеттер көрсетілген. Сонымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болып тұрыңыздар.